қазақ тілі 121 сабақ сабағымыздың тақырыбы болашақ қаласына саяхат үстеу сабағымыздың мақсаты тыңдаған мәтін бойынша өз пікіріңді білдіресін. үстеулермен танысып оларды мағынасына қарай ажыратасын. балалар оқулығымыздың 105-ші бетіндегі бірінші жаттығуға қарайық мәтінді тыңда қазақстан экономикалық кедергілерге қарамай қиын да күрделі шешім қабылдады 1997 жылы республиканың астанасы ақмолаға көшірілді бұл шешім басқа елдерді де таңғалдырған еді аз ғана уақыттың ішінде бұрынғы провинциялық қала адам танымастай өзгерді есілді бойлай президент сарайы парламент ғимараты хан шатыр бейбітшілік пен келісім сарайы алау мұзайдыны сарайы көп қабатты тұрғын үйлер мен ғимараттар жаңаша бой көтерді қазақ хандығының негізін салушылар керей мен жәнібек хандардың қазақтың үш атақты биі төле би қазыбек би әйтеке бидің ескерткіштері халқын болашаққа бастағандай бейнеленген аспанға атылған ақ барыс мүсіні жас қазақстанның 21 бірінші ғасырдағы жарқын да бақытты болашағының символында елестейді астанамыз нұр сұлтан қаласының болашағы әлі алда ол болашақтың қаласы тыңдаған мәтіннің мазмұны бойынша пікіріңді білдір бірінші мәтін не туралы екінші мәтінді тыңдау барысында көңіліңе қандай сезім ұялады үшінші астананы қазіргі нұр сұлтан қаласын неліктен болашақтың қаласы дейді балалар осы 105 беттегі екінші жаттыға қарайық сөздерді оқы бұл сөздерді етістіктермен тіркестіріп жаз яғни бізге бұлтыр, күндіз төмен кенеттен алда жорта жоғары деген сөздер берілген осының ішінде екі қазір етістікпен тіркестіріп жазып көрейік Бұлтыр келді төмен тұрады жорта жөнелді енді балалар сұрақ қояйықшы келді деген бұл жерде етістіктер тұрады деген етістік жөнелді деген етістік былтыр келді қашан келді яғни етістіктің мезгілін білдіріп тұр қашан болғанын келгенін білдіріп тұр былтыр келді төмен тұрады қайда тұрады яғни етістіктің мекенін білдіріп тұр жорта жөнелді қалай жөнелді бұл жерде балалар жорта деген сөз етістіктің сын қимылын білдіріп тұр балалар біз бүгін етістіктің мекенін мезгілін сын қимылын білдіретін сөздермен танысамыз іс әрекеттің мезгілін мекенін сын қимылын білдіретін сөз табын үстеу дейді екен үстеулер қашан қайда қалай деген сұрақтарға жауап береді мысалы жүрде пойызбен елордаға тез келдік бұл жерде іс әрекетті білдіріп тұрған сөз келдік қашан келдік қалай келдік тез келдік түнде қала көшелері жап жарық жап жарық қашан түнде биыл астананы көруге бардым көруге бардым қашан биыл яғни бұл жердегі тез түнде биыл деген сөздер үстеу екен балалар үстеу туралы білсек Енді дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазайық. Сәуірдің 29-ы сынып жұмысы. Енді оқулығымыздың 106-ші бетін ашып, 3-ші, 4-ші, 5-ші жатты оларды. Өз бетімізше орындаймыз. Балылар, бүгінгі тақырып бойынша, мұна сөздерді маған жіберулеріңе болады егер сабақты түсінсеңдер түсіндім жартылай түсіндім түсінбедім деген сөздер арқылы өз кері байланыстарыңды білдірулеріңе болады